сіз, мұқтарен тамашашыларбыз. Сіз татарлар топшыруын қорисіз. Бүгін біз сізге отна дәуімді топшыруымызда орын алған ең қызықлы видео язмаларын қобатлап көрсетебіз. Бізден ойырылмағыз. Қолыққа қойтарылған есім Рәуф Сабировқа бағышланған китап шықты. Бұл біріншілерден болы бұшы тіліні негізде бірден бір дәулет тілі өрілдері. Бірден бір қалалашу тілі, язма тілі, әм документлар тілі тілі. Ульяновск татар мәдәният үзәгенә 25 ел. Жырлап, бейіп, бик күңілі тұрайдық, ішлейдік, бәйрәмләр өткәрәйдік. Үләнкүл ауылы тарихы. 5 ғасырлар әлік шайықлар парала. Олар Шихов деген фамилия дәйрелер қазымызда. Томск өлкәсендә патриотик тәрбие ойы бара. На столе стоит чак-чак, без него нельзя никак. Аппетитный золотистый вокруг меда он душистым. Күрәшчеләр сәхифәсендә Ленис Абдуллин. Жеңілуде болды, жеңгенінде болды, сабантуларда түрлі қалар болды. Ол республика білен идәрі әйте, оннан репрессияға тарай. Рәуф Сабиров турында заманында сөйлерге ярамаған. Бұ отнада есе Қозанда холыққа қойтарылған есім деп аталған китап дүния көрді. Ол Сабировның 20-ші елларда тәйіссір білен идәрі әйтуі, һәм фажиғалы язмышы турында сөйлей. Не үшін ол республика білен 4 елғына жетекшілік ете алған, һәм ни сәбәпле репрессияға ілігі. Айзат Шаймарданов татар дәулетшілігін қойтаруда үліш кірткен Рәуф Сабиров турындағы китап хақында сөйлер. Қойнанай көп еллар үлік әйткен еді. Біздің бік Сабиров Рауф абыйыңыз алдында бұрышлы біз барымызда. Шынды аштық жылларда оның арқасында исен қолдық деп. Оның есімін көтеріп шығарайығыз деп. Нурия Батырбаева Рәуф Сабировның туғаны болып шыға. Ол әлігі китапны язушыларының бірсі. 4 елға яқын әлігі қызмет бойынша ішлерге тұры келе. Шынки бар мағлуметлер де ешірін. Рауф абый турында бір қошан, бір қойда да, бір нәседе басылмаған деп әтсем де бола. Шынки репрессияға әлеккен Султан Галиевичіні бойынша хүкім етілген. Туғаннары да неден қорққанлар енді. Язмағаннар, сөйлемегеннар, өзара шырашқанды да сөйлешмегеннар ол темаға. Рәуф Сабиров 1921 елдан 24 елға қадар ТСССР білен идәрі еткен шақыз. Оның жетекшілік шыры 4 елғына дауам етсе де, республика үшін ең ауыр елларға тұры келе. Бірінші шыратта ашылық уақыты. 4 елғына идәрі ете алған деп еткенде мында ғына түгіл, 4 ел идәрі еткен деп етерге керек. Не үшін дегенде міне Бейк Ватан соғышына қадерге біздің шушы Рәуф Сабиров орынындағы кішілер орасында ең ұзағы шылыған кіші именно міне Сабиров Рәуф Ахмедович. Түп іші ол ошылықтан ентігішілерге ердем өзек комиссиясы рейсі болып тұра. Хем ұлғына түгіл 23-ші елда міне бұл ошылық бітірілгеннен саң, аны шушы ошылық себеплерін бітіру комиссиясы етіп те сөйлеп қоялар. Яғни міне шушы ик комиссияны де башында ол тұра. Біз міне 91-ші елда шотланып суверенитет деп айтамыз. Реал суверенитет біздің болған 20-ші елларда. Анда біз ғарап харифінен шынапта милли кадрларын көтерген каренизация деген сөз. Анда мақсусы Украинада болған, Татарстанда болған. Ләкин аңа қарамастанда дәулетнің нечектір ирактан сірлі бір политикасы, сәйсі болған халықтарымында әзәйту үшін шумыны ашлық ол бір яқтан шынып та бүгін айттылар ауырлық енді ол табиғат сәбәбі ләкенінде субъективный фактор да болған. Тағын бір сахифа Нақ Сабиров шырында татар тілінің статусын көтеру башланы. Тіл мәселесі Сабиров үшін, Рау үшін ең бірінші орындарының бірсінде. Әм ол біріншілерден болып өзінің мамадыш иезінде шушы тіліні негізде бірден бір дәулет тілі өрілдері. Бірден бір қалалашу тілі, язма тілі, әм документлар тілі еттілі. Бұл мисал, республик үшін болса мисал тудырған кіші. Әлбәтті, аның күрәшлесері Шолық Кашаф Мұхтаров. Алар біргелесіп, мұна шушы тіл турындағы законларыны қабыл етелер. Әм, әгер де шол рәвіштегі іш дәуам еткен болса, бүгінгі Рәуіштегі ауырлықлар жеңілірек болады деп бүгінгі күнде. Республиканың өз тілін бірден бір тілі еттіру үшін күресте башлана. Хәм есімлік тізіле башлайын. Нинди чиновниклар татар тілін білерге тиеш. Есімлік тізіле башлайын. Ләкин тізіліп біте алмай, чөнки аңлашушы өлкә комитет һәм бүмән партия эшмәкәрләре
қаршы келіп, бұл штуктала. Рауф Сабиров Султан Галиевны яқылап шыққан кіші. Татарстан білен идара еткен елні 1923 елда Султан Галиевның қолға алынуын тәнқитлеп шығушыларының бірсі бұла. Сонырақ, Мәскеу тарафыннан бұлытлар қойыра башлай. Аны милләтчілікті ғайыплелер, анары партиядан шығаралар, әм 30-шы елі репрессиясы, 37-де ол атып өтірілі. Султан Галиев ол Татарстанға ирек дауларға тілеген, яғни автономия ғына түгіл, аны союздар республика итерге, әм бұ уақытта өзіне күрештешілер Шулық Кәшеф Мұхтаров, Рәу Сабиров, Мәхмуд Бүдәйли әм башқаларына олған. Сталин қоршында да Сабиров аны яқылап шығыш елсі. Репрессия ол шынды нәрсе, аның ортынан да Султан Галиев шекілі күзетшілік үйістіролар, күзетшілік кеткеннен сыңынды. Еш уақытта озаншы молайы болуын, яғни мұлла несілінен болуы көтерілі, милетшілікні еоқлап, аның Япония, әм Германия шпионы болу деген сөз. Бұл шынықта енді елған бола, бұл дұрыс бір несілі түгіл. Мен мұны документар ердемінде китапта фош етіп көрсеттім енді. Рауфабені барып тапқаш түгі көмілген орны еқ, анда бейт братский могила, неше кетіп, аның естелігін деп. Ойлаштықтаған әненің сөзі еске түшіріп, ауының біраз есімін көтер алсақ, көтерті алсақ, біздің мақсат шынды еденді. Сталин өлгеш, аның шахыз күлті фаш етілі. 1957 елда Рауф Сабиров оқлана. Қалыққа қайтарылған есім китабы Сабировның шахысын ашу. Аның фажиғалі тұрмышын көрсәту әм татар дәулетшілігі үшін күрәш юлларын барлауда башланғышқына. Бұ тұрыда алға таба башқа қызметлер де язарға тілек білдірділер. Ойза Шаймарданов, Татарлар, Қазан. Бірді балалар хам үлкенлер үшін дистеге яқын үзішен сәңғат коллективы, түгереклер хам ижат клублары үшлей. Шуларының екісі Холық коллективы деген мақтаулы есімні үрте. Оларының шығышларын үлке тамашайшыларығына түгіл, әйіліміздің бойтақ түбәклерінде де қорап сықландылар. Сөзіміз Ульяновск шәһәріндегі Татар мәдәният үзәге хақында бара. Шушы көннәрдә генә өлкә губернаторы Сергей Морозов һәм Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары, бүтін дөнья татар конгрессының милли шура рәисе Васил Шәйхразиев катнашында әлеге үзәк үзенең ширек гасырлық юбилеен билгеләп узды. Мұнан 25 ел элек Россияда иң беренчеләрдән булып ачылган Татар мәдәният үзәгенең үткәне, бүгенгесе һәм ондагы коллективлары турында Рәмис Сафин бәян итәр. Сыр түгіл 25 жыл ішінде мәдәният үзәгіне қызықлы да шулық уақытта шақты қатлаулы да ижат елі ұзарға тұры келі. Бина болу бір нәрсе, ә оны толы қуатына ішләтіп жіберу зор тырышлық һәм үжәтлік сыры тұрған іш. Иденлерді қопқары әшәкі, салқын, бұш бір ыздан берілді, біз оңа да шатландық. Шынки, бүтән өлкәләрдә мондай ызданы бирелмәде. Әлбәттә шул елларда әле яңагын ачылган мәдәният үзәгенә татар телен камил белүче, милли сәнгатьне яратучы яш белгечләр табуда зур проблема була. Бүген инде шул чорларда эшләгән егет-кызларның байтагы зур сәхнәләрдә чыгыш ясый, иҗат коллективлары белән җитәкчелек итә. Барыбыз да бергә җыелышып, автобусга утырып, Юрак дигән Николаевский район, Павловский районнарга бара идек, Кулаткага, анда инде куынып, рәхәтләнеп, концертлар куеп, халыкны киләндереп кайта идек. Здесь был наш общий семейный дом. Мы работать было здесь очень прекрасно, и коллектив сюда с большим удовольствием ходил. Заманында кім ішіндер икінші ерт, кім ішіндер зур сәхнеге юл ашқан мәдәният үзәге бүгін өзінің матур һәм көркем залына қабат дустарын жиды. Театром благодарности этому коллективу, который по крупицам собрал самое лучшее, что есть в татарском народе. С огромным удовольствием. И искренне поздравляю этот замечательный коллектив, вас всех, дорогие друзья. Өлке башлығы Сергей Морозов татар мәдәният үзәгендә еш була торган хөрмәтле кунакларның берсе. Ел дәвамында ул биредә икенче тапкыр һәр төрле чараларда катнаша. Мондагы мохит идәге сыман җылылык һәм күңелгә рәхәтлек бирә ди ул. Бу юлы да үзәк эшчәнлегенә зур бәя бирде губернатор. Һәм бүләк итеп, быел җәен ремонт ясар өчен 3 миллион 800 мең сумга сертификат тапшырды. Юбилей кичәсендә бүләкләр алучылар байтак булды. Мәдәният үзәге директоры Рамиле Сафинага ышаныч һәм игелеклелек өчен дигән күкрәк билгесе тапшырылса, өлкәнең халыклар дуслыгы йорты директоры Нурия Туркова халыклар дуслыгы медале бирелде. Не каждый регион может похвастаться тем, что у них есть отдельное стоящее здание, центр татарской культуры. Что такое сегодня для нас центр татарской культуры? Это возрождение и сохранение той культуры, которую оставили нам предки. Вы
Татарстан хөкүмәте бүләге дә бик саллы иде. Республика грантына үзәккә 500 мең сумга сәхнәгә, тәрәзә һәм ишекләргә яңа пәрдәләр тектерелгән, яңа концерт баяны алынган. Зок еллар мәдәният тармагында эшләүчеләргә бөтен дөнья татар конгрессының һәм мәдәният министрлыгының күкрәк билгеләрен тапшыру да республиканың читтә гомер итеп, татар мәдәниятенә хезмәт итүчеләргә карата зур хөрмәтен күрсәтә. Хисләребез кайнар. Сезне күрергә бик шатбыз. Менә бүген көндә зур күп милләтләр Россиядә яшәп, татар халкының үзенең Россия дөньясында лаеклы урын алганын күрсәтү. Әгәр дә без татар буларак үзебезнең телебезне, динебезне, гореф-гадәтләребезне үзебезнең балаларга, кызларга тапшыра алмасак, аны безнең өчен бер кеше дә эшләмәячәк. Дөрестән дә Ульянс татар мәдәният үзәге өлкәдә генә түгел, ил күләмендә дә уникаль мәдәни проект. Биредә ширек гасыр дәвамында 22 кеше көн саен өлкә бюджеты хисабына татар сәнгатенә һәм мәдәниятенә хезмәт итә. Аларның хезмәт шигары да Тукай сүзләреннән алынган: «Әйдә халыкка хезмәткә». Ульянс өлкәсеннән Рамис Афин, Татарлар. Омск өлкәсендә Үлән-Күл татар саласы бар. Без әлеге авылда Сибир татарлары утары этнокомплексын ачу тантанасында катнаштык. Большеречи районының Үлән-Күл авылындагы Сибир татарлары утары этнокомплексы Омск Түбәк татар милли мәдәни мөхтәрияте тарафыннан тормышка ашырылган. Бүген Үлән-Күлнең тарихына, хәзерге яшәешенә тукталырга булдык. Сүз Ләйсәнә Садретдиновага. Әбләсезме, Үлән-Күл авылында мин беренче тапкыр гына түгел, нәкъ менә 13 ел элек җәй көне килгән идем. Үзгәрешләр күп, яңа йортлар салынган, һаман да утын белән җылыталар дисәм дә, халык кыр күңелле, матур итеп яшый. Матур, төзек урамнар, төзек йортлар, билгеле инде мәчетләре яңартылган. Әлеге Ихлас мәчетенең үз тарихы, ул совет чорында ябыла. 1938 елда аның манарасындагы ярым айны динсезләр мылтык белән атып төшерәләр. Авыл кешеләре исә аны үлән арасыннан табып, зиратка күмеп куялар. Бу хакта әби бабаларыннан ишетеп үскән балалар 2005 елны айны табып мәчет капкасына урнаштыралар. Бердән монда авыл халкы Ихлас, ә авыл тарихын без мәктәп музеенда ишеттек. 5 гасырлар элек килеп урнашкан Бухарадан шайхлар. Багаудин шайх 4 улы һәм аның янында инде ялчылары дип әйтимме, күп кешеләр алар белән килгәннәр. Алар киләләр Кучумханның соравы буенча Тобольск якка, Иртыш якка һәм шулай шайхлар тарала. Алар Шихов дигән фамилиядә йөриләр хәзер бездә. Артур Рифкат улы нәкъ менә шул нәсел дәвамчысы. Ул 44 ел авыл мәктәбендә укыткан. Рәсем һәм хезмәт дәресләренә бардым. 44 ел бу мәктәптә эшләп, хәзер лаеклы ялдам. Ну, и балаларның эшләп торган моментларында, дәресләрдә, кай вакытта, кружокларда аларның портретларын эшләп, сакланган аларны. Хәзер алар Үлән-Күл авылы мәктәбе 1978 елдан бирелешли. Әлеге мәктәп бик үзенчәлекле. Монда 4 музей. Менә бүген без сезнең белән искиткеч күргәзмә алдында. Әлеге күргәзмәне булдыручылар менә әлеге гаилә. Бу эшләрне мин 9 ел элек башладым. Пенсияга чыккач. Пенсияда утырам хәзер 9 ел. Менә аларны инде минең өч кыз, минең өч кызны киендердем. Бүген алар кул эшләре белән шөгыльләнәләр, әле җырлар да язалар икән. Менә шундый хисле гади халык гомер итә Үлән-Күлдә. Аның мәктәбендә 80-гә якын укучы белем ала, укыту рус һәм татар телендә алып барыла. Шушында ук балалар бакчасы урнашкан. Дәвам итәрбез. Ләйсәнә Садретдинова, Татарлар, Үлән-Күл авылы, Омск өлкәсе. Томск өлкәсендә февраль патриотик тәрбия ае дип игълан ителде. Айлык кысаларында татар шагыйры, Советлар Союзы герое Муса Җәлилгә багышланган берничә чара узачак.
Бірінші болып шағырға өзінің құрметін Томск районының Обытай ауылы балалар бақшасында тәрбиеленушілер көрсетті. Кіші һәм үлкен түркім тәрбиешілері білен бірге шиғырлер ғына түгіл театрләштірілген тамашаларды әзірләгенлер. Балалар ижаты білен біздің қызметтешілерді соқланды. Сегодня у нас будет праздник, посвященный татарскому поэту Мусе Джалилю. Знаете такого? Да! Знакомились? Да! Молодцы! Обытай ауылы балалар бақшасы коллективы ең дәрежелілерінің бірсі. Ел сайын өлкеде Мұса Жәлілге бағышылап өткерді тұрған Қызыл Кінәфір бәйгісінде гран-приға ие болалар. Я знаю, что пес мой пока еще мал, но что же зато он смел и да удал. Любую команду, какую ни дай, послушный, точно исполнит Акбай. В нашем детском саду у нас есть проект, который называется «Лучик дружбы». В рамках этого проекта у нас проходит, знакомим мы с детей с национальными праздниками, как с русскими, так и с татарскими праздниками. Пять детей у Темирбай дружно весело играют, в речке быстро искупались, нашалились, наплескались. Проект саларында балалар милли уйыннар, бейрамнар, әкиетлер генә түгел, хәтта татар милли чәй тантанасы күнекмәләренә дә өйрәнә. Я вам сейчас расскажу, как заваривают татарский чай. Сначала наливаем молоко. На столе стоит чак-чак, без него нельзя никак. Аппетитный, золотистый, покрыт медом и душистым. Вот пришла большая роль, среди блюд чак-чак король. Алан Тартеков, Вакас Мулланы ынығы. Ол түркімді жидделігі, тыйнақлығы хам кунақшылығы білен ойырылып тұра. Ғайлелерінде де олар гэл тоташча оралашылар. Ау, ауты яш. Аланның туған тілінде ең аратқан сөзлері? Рахмат. Рахмат. Исян бол. Тыршан, погнали по городам. Растеркостан, татар, татарстан. Я один такой стан, никому тебя не дам. Дышарик, что я там, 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 там. Без балаларына тәрбиелегенде, аларына өзебезнең геройлары белән таныштырабыз. Муса Джалил безнең халыкна гарурлыгы. Аның иҗатын балалар бик яраталар. Мондый проектлар белән таныш балалар билгеле иң кадерле төшенчәләрдән дә хәбәрдар. Томскидан Елена Сафиулина, татарлар. Оның тұрмышында 4 саны үстінлік ете. 4 тапқыр Татарстан, 4 мәртебе Россия чемпионы, 4 тапқыр Муса Жәлил турнирін ұтқан. 1984 жылда туған. Сөзіміз Ленис Абдулин хақында. Бүгін ол күрешшілер сәхифесі герои. Ленис Шаукет Ула Абдуллин. 1984 жылының 1 мартында Кама Томағы районында туған. 130 килограмма қадар ауырлық өлшеуінде күреші. Милли күреш бойынша 4 тапқыр Татарстан, 4 тапқыр Россия чемпионы. 4 тапқыр Муса Жәлил турнирі жеңушісі. 1 тапқыр Татарстан ауыл хужалығы министрлігі турнирін ұта. 2010 жылда дүния чемпионы. Татарстанның от қазанған спорт стасы. Білішмәді бары бірінші орыннарғына, екінші-үшінші орыннарының санын қатерлемімді дейлініз. Әмелі күреш білен қызықсынуы күтілмегенде башана. Кама Томағы районы Сабан тұйларының бірсінде кілемге шыға. Ол уақытта 9-шы сыныфта оқиыдым. Физкультура дәрісінде біраз күреш алымларын үйреткенлер еді. Шул білгенлерімні құлландым дей. Оңа ұшап кете, шулай әкірінлеп күреш білен таныша башлай. Ә профессионал рәуіште юғары уқу йыртына, Қазан Милли Текшірену Технология Университетіна уқырға кіргеш. 2002 жылда шығылене. Тренері Марат Ахмадиев. Марат Габділбер Ула Ахмадиев. 1958 жылының 19 августында Балташ районының Йонғыл ауылында туған. Россияның спорт стасы. Татарстанның от қазанған физик-культура қызметкері. Татарстан Республикасының от қазанған тренері. Татарстан Республикасында физик-культура хам спорт үсішіне кірткен қызметлер үшін медалі Россия президентінің мақтау грамотасы есі. Республика категорийлі хүкімдер. Татарстан Республикасы хам Россия Татарша күреш федерациясы президиумы ағзасы. Россия күреш федерациясының алтын белгі есі.
Линиз бик талантлы тиз ұты бала хэм өз күндәшләріне ұстазларына хүрмәт білән қарай буаның иң зор үстінлігі дей тренері Марат Ахмәдиев. Күрешкі сын келсә дә Линиз спорттан шитте болмай бірінші сыйныфтан башлап 9 ел дауымында бокс білән шығылләнген. Балалар арасында 5 мәртәбе Татарстан чемпионы, бокс бойынша спорт мастерына кандидат. Бәлки бұл спортны алға табада дәвам иткен болар едім. Тренеріміз икенші шәһәргә күшініп кетті. Шуннан тукталды дей. Тұрмышымда бокс болу зур ярдам дейлініз. Бокс ихтияр кіші рух нықлығы өз-өзіңе шаныш тәрбиелей. Бокс білен шығылленген кіші қорқу білмей, реакциясы тез, ауырлықларға шыдам. Бұл сифатлар күрешті де мүхим. Әйтерге керек Линиз Абдуллинға өз шырының бейік зотлы пәхлеуанлары білен бел алышырға тұры келе. Мен қазір 100 бұза қатлы күрешім. Өзім 85-80-ден күреше башладым. Ол уақытларда енді ең күшлі күрешшілерімді кім айтамын? Илнар Ахметжанов, Айрат Гилаев, Айдар Хайреддинов, Ильяс Галимов. Олар көп танылған күрешшілер. Мен олармен бүтінісі білен күрештім. Жеңілу де болды, жеңгенім де болды, сабантуйларда түрлі хәлдер болды. Линиз турнир чемпионатларда ғына түгел, ә Сабантуй майданында да шоқты зор оңышларға айрышкен күрәші. Камы Томағы районы Сабантуйының 7 топқыр баш батыры. Қозанның Иделбуй районы Сабантуйының 2 мәртәбе жеңушісі. Күрәші бұтқан иң зор бүләгі машина. Олар аның коллекциясында инді үшеу. Хәр оңышның негізінде тырыш қызмет дей Линиз. Біз өзіміз атнаға 3 топқыр еріміз. Понедельник, среда, пятница, сағат 7-ден, 9-а қатлы, 10-а қатлы қаласайын қайбақыт. Мен мұнда бүгін іштен сен келдім, тоже іштен сен келерге тұршам. Тренировка болса, бүтін күреші формында болайын. Линиз Абдуллин енді 18 ел майданда, әлі олға тобада күрешірге ісі бар. Сәлеметлік кіне болсын дей. Тілек болса, білек қорышмай. Бүгінге сіздің білен сау болашабыз. Келесі отнада Татарлар топшыруын Эльвира Хүсінеддинова алып барашақ. Исәнімен ешегіз. Thank you.